сондай ақ мемлекет басшысы ұшақ апатына байланысты француз республикасының президенті франсуа алландқа да көңіл айту жедел хатын жолдады елбасы көптеген француз азаматы қазаға ұшыраған мысырлық авиакомпания ұшағының апаты туралы қайғылы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын жеткізген нұрсұлтан назарбаев қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына сондай ақ француз халқына қазақстан халқының және жеке өзінің атынан көңіл айтты